Қайлы кеш, қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлі сіздермен бірге. Бүгін біз ауыл әйелдерінің форумы жайында әңгіме қозғамақшымыз. Сонымен ауыл әйелдерін не толғандырады екен? Студиямыздың бүгінгі қонағы Майра Айсина ханым. Қош келдіңіз, Майра ханым. Қазақстан ауыл әйелдері форумын ұйымдастыру комитетінің төрағасы. Дұрыс қой, иә? Міне, бүгін 15-ші күні Астана қаласында осы ауыл әйелдерінің 7-ші форумы өтіп отыр. Шынын айту керек, мына соңғы Америкадағы болған сайлау, иә, расында бір әйелдердің үлкен бір күшке ие екенін көрсетті. Дұрыс қой, иә? Бірден сұрағым келеді бүгінгі форумнан кейін енді. Қалай ойлайсыз, болашақта бізде болатын, мүмкін президент сайлауы болар, иә, мүмкін. Осы ауыл әйелдерінің арасынан бәлкім, мүмкін қала әйелдерінің, жалпы әйел азаматтарының арасынан кандидаттар болуы мүмкін ба? Енді Мейрамгүл, шын айту керек, бұл 7-ші жыл қатарынан өткізіп келе жатырмыз. Сондықтан кім білет, мына бүгінгі таңда осы әйелдер, жалпы Қазақстан әйелдерін алсақта, мына ауыл әйелдерінің алсақта белсенділігі өте күшті жылдан жылға. Иә, сондықтан кім біледі, енді сайлауға да қатысатын болар деп ойлаймын. Болып та келе жатыр ғой, президентіміздің кандидат болып сайланған қыздарымыз жоқ емес. Ал енді мынау ауыл әйелдерінің арасынан да біреу шыға ма деген үміттеміз. Себебі ол енді күлетін ештеңе жоқ. Себебі мына осы парламентке де сайланған кезде осындай сайлау алды бағдарламаның бәріне белсенді қатысып жүрген қыздарымыз өте көп, қыз келіншектер. Және осы мына қазіргінің өзінде 7-ші, қазір 8-ші шақырылымның депутаттары ғой мәжілісте. Ал 7-ші шақырылымда осы біздің алаңнан шыққан екі қызымыз депутат болып отырды парламентте. Олар енді қазір біреуі осы әкімшілікте жасап жүр осы Астанада, Әлия деген қызымыз. Сондықтан бәрі мүмкін. Бәрі мүмкін. Жақсы, енді қараңыз, Майра ханым, жаңа форумға қатысушылардың тізімін қарап отырсам, көбінде ауыл-ауылдан жиналған, бірақ саяси белсенділер, бір қоғамдық ұйымдардың басшылары, иә, сосын мемлекеттік органдардағы саяси белсенді әйел азаматшалар деген сияқты осындай бір тізім бар екен, иә? Дұрыс қой, иә? Енді менде мынандай сауал. Енді саяси белсенділігі жоғары азаматтарды басын қосып, шақырып, форумда жинау ол өте дұрыс. Мысалы, бұдан бөлек, мысалы, Аманаттың әйелдер қанаты бар, мысалы, деген сияқты. Неге ауылдың қарапайым, кәдімгі ауылдың әйелдері болады ғой? Қарапайым жұмыста жүрген, қарапайым бір шаруада жүрген, немесе мектепте мұғалім дейік, дәрігер дейік, тағы да басқа, иә? Осындай әйелдерді жинамайсыздар деймін да осы форумға. Неге тек қана осындай іріктеп аласыздар, мынандай саяси белсенді жоғары, кейбір бір қоғамдық ұйымның мүшесі, бір жердің мемлекеттік органның мүшесі? Жоқ, Мейрамгүл, сен бұл жерде қате түсіндім бе? Иә, қате түсініп отырсыз. Себебі бұл мына еліміздің белсенді әйелдерінің, мына кәсіпкерлік әйелдерді, оны енді басқа ұйымдар жинап жатыр, ондай форумдар болып жатады. Ал біздікі тікелей ауыл әйелдерінің форумы. Себебі 12 жыл бұрын біз осы әлеуметтік жобаны бастадық. Оның өзінің алдыған ұранымыз да сол, әр әйелге селімізге табыс деп. Тек қана ауыл әйелдермен айланысып келе жатырмыз 12 жыл. Сондықтан 12 жылдан бері сол арасында белсенділік көрсетіп, өз ісін бастап, өзінің ісімен ғана айланыспай, өзінің жанұясымен ғана айланыспай, басқа адамдарға да орын тауып беріп отырған, сонда әйелдер бізді жинап отырғанымыз. Соны 18-ші жылдан бастап осы форумды өткізіп жүрміз. Оны да өзіміз ойлап тапқан жоқпыз, онда осы әйелдердің өздерінің ниеті болды. Себебі бір нәрсені біз айтсақ, ол бір жөн. Өздері бірне бірі ол ақылды айтса, тәжірибесімен бөлсе, ол мүлдем басқа нәрсе. Сондықтан біз сол осы 7-ші республикалық болсын, оның алдында біз облыстық деңгейде өткізіп жүрміз, оның бәріне қатысатын тек қана ауылдың әйелдері. Бірақ біз ол жерде тек қана ауыл шаруашылығымен айланысатын әйелдерді емес, біз бар әйелдерге есік аштық.
аудандық бар маман, қандай маман бар, ауылда солардың бәрі де бар. Ол ауыл әкімінің қыздары да бар, белсенді қатысып жүрген. Халқа қызмет көрсету орталықтарының белсенді қыздары бар. Оның ішінде дәрігерлер де бар, мұғалімдер де бар, балабақшаның істейтін адам, балабақшада істейтін адамдар, педагогтар. Бәріне есік ашық. Себебі олар бізде жайғана форум емес қой, олар бізде жыл бойы оқытамыз оларды. Мынау бизнес екенін, қалай бастау керек екенін, содан кейін республикалық сайыс өткіземіз. Сол жерде комиссия таңдайды. Міне биыл 621 әйел қатысып өздерінің жобаларын жазды. Соның арасынан іріктеп комиссия 27 әйелді таңдады. Олардың мына жобаларын тыңдадық. Бұрын біз осындай сайысты өткізген кезде, комиссия өткізгенде күлетінбіз, жатып күлетінбіз, ішімізден енді оларға көрсетпейміз ғой, бірақ жазған анау бизнес жобаларына енді таңғалатынбыз. Не болса соны жазатын. Қазір болса мынау любой экономистен артық жазат шығар, кем емес. Артық болмаса кем емес. Қуантарлық жағдай. Налог қандай екен, қайда жібереді екен, қанша төлейді екен, қанша керек екен, оны қайда жаратады, бәрін тәптіштеп бәрін жазады. Сондықтан біз осы 12 жылдың ішінде тегін оқытып шыққан әйелдердің саны 119 мың адам. Олардың арасынан 5 мыңнан астам қыз-келіншектер өз жобаларын жазды. 151 биылына бүгін алған гранттармен қосқанда 101 әйел сондай қайтарымсыз грант алып, енді өз істерін жасап жүр. Осы форумда жаңа сіз айттыңыз 26 жоба. 27 жобаны біз қарадық, оның ішінен іріктеп шығарғанымыз 14 адам, оның 10 әйел, 4-теуі жастар, биыл жастарды да қостық. Жастарды кішкене бейімделсін ауыл шаруашылығына дегендей, себебі олардың жобаларын қарасақ, ауыл шаруашылығына қызығушылықтары аздау жастардың. Сондықтан мынау енді қанша теңгеден грант бересіздер ма? Бұл грант па? Бұл қалай болады? Бұл грант болғанда бұрын тікелей 4000 ақш долларының көлемінде беруші едік. Енді қазір 2000-нан 4000-ға дейін. Ол енді мәселе бәріне жаппай оқығандарға бәріне грант беру емес қой. Ол енді іріктеп нағыз сондай іс жасай алатын оны жалғастыратын басқа да жұмыс орындарын басқаларға өздерінің жақын-жақындарына, я болмаса ауылдағы адамдарға беретін де соларды. Ал мына бәрі оқып шыққандардың бәрі, олар көбі өздері де іс бастап кетеді. Себебі енді бәрі біздің грантқа қарап қалған жоқ қой. Ол мемлекет тарапынан қандай бағдарламалар бар, өже несие бар дегенде. Сондықтан көбі оқып алғаннан кейін, білгеннен кейін, сертификат алғаннан кейін, олар өздері де осы істі бастап кетеді. Сондықтан солар оқып шыққан, бізде сол 120 мыңға таман адамдар, әйелдер оқып шықты дедім ғой. Солар бүгінгі таңда 11 мыңдай жұмыс орын құрып отыр қазір, ауылдың ішінде өздері. Енді қараңыз, жаңа сіз айтқан 14 қыз-келіншек, биылғы жылға грант алайын деп отқан қыз-келіншектер, олардың жобалары не туралы, және бір ерекше жобалар бар ма, сіздер неге мән бердіңіздер осы жеңімпаздардың жобаларына? Оны мән бергенде олардың мына біліміне сай, біліктілігіне сай, және мына жобаның ол іске асатынын көрініп тұрды. Бұл ауылдық жердегі? Ауыл жердегі. Ауыл-ауылдан іске асатын. Және біздің айтып отырғанымыз, оларға біз көктен бірден алып жасай қойыңдар деп атқан жоқ біз. Өз ісіменен үйінде жасап жатқандар бар, жылы жай жасайтындар бар. Сосын біз әуелде осы Ақмола мен Алматы облысынан бастаған болатынбыз кезінде 12 жыл бұрын.
енді мені жерде ағаш деген, тау деген бәрде жанымызда деген де Ақмолада. Соны жидек тереді, саңырауылақ тереді. Соны өңдеп сатады. Соны әрғарай дамынсын. Мұнау как раз экспоның алдында осыны бастаған болатым. Сой экспоға келген шетелдің адамдарынан енді кішкене қалталарын қағып бір тиім болса да өздеріне табыс тапсын дегенде сонда оймен бастап едік қой. Алматы облысында онда бұрыннан бері сонда іспенен айланысып жүрген әйелдер бар еді. Кейіннен міне қазір бар аймақтар белсенді қатысып жүр. Сондықтан қазіргі мына бүгін форумда 18 жылдан бастап сол 7 жыл бұрында солай болатын бар аймақтардың қыз-келіншектерін жинаймыз. Ал енді мына конкурсқа қатысқандар енді шын айту керек ауыл шаруашылығы менен бестің бірі айналысады. Ал енді мынау халыққа тауар шығару сол 41%, 14% ол мынау қызмет көрсету саласы. Сондықтан осы жағына біз көп мән береміз, себебі қазір ауылға барсаңыздар, енді өздеріңіз білесіздер, бәрімізде әдем болуымыз келеді, шашымызды да кішкене жөндеуіміз келеді. Оны енді ауыл жерде онша бола бермейді ғой. Дамымаған. Соны қазір қыздар үйреніп, сол жағында дамытып жатыр, ол мен ойлаймын жақсы нәрсе. Бірақ жаңа сіз айттыңыз, мысалы 2000 доллар деген ол 800-900 мың ғой, енді 1 миллионға жуық ақша қазір, иә. 4000 доллар алатын болса, ол кәдімгі 2 миллион теңге. Негізі бұл ауылдық жерде ісін бастаймын деген адамға кәдімгідей көмек, дұрыс қой? Яғни мен сұрайын дегенім, мысалы, бұл жаңа сіз айтқан әйелдер бұл қаржыға қол жеткізді, сосын кейін өзінің ісін бастағаннан кейін сіздер тексермейсіздер, иә? Қайда жұмсады, жаңағы оборудование дейді, құрал жабдық алды ма, алмады ма, ісі жүрді ма, жүрген жоқ па, осы жағын қадағалай аласыздар ма, әлде ол әйелдің, әр әйелдің өзінің жеке шаруасы болып қала ма? Өте жақсы сұрақ. Себебі біздің мына әлеуметтік жобамыздың ерекшелігі, ол әр қарай дамып келе жатқанында сол, біз басынан бастап сол жобасын қалай іске асырды, сосын сол алған өнімін, оны қайда жіберді, оның бәрін біз қадағалап қарап отырамыз. Оның енді 100% деп енді айта алмаймын, бірақ 99% сол бастаған ісін әр қарай дамытуда. Дамытуда. Соны біз мына жылма жыл осы форум өткізген кезде, бүгінде міне сол бұрын 18 жылы, 19 жылы грант алған қыздарымыз бүгін басқаларына сабақ беруде. Басқаларға сабақ беру жатыр? Басқаларына. Сондықтан біз мына форумдарды көбінесе өзіміз сөйлемейміз, өздерін сөйлетіп қоямыз. Себебі олардың тәжірибесі түсінікті де, қалай бастағаны, қандай қиыншылықпен кездесті, оны қалай жеңді, оның бәрі тамаша. Және мен айтар едім, белсенділік жөнінде. Бұрын енді әйелдер тек қана қарабасын ойлап, үйінің ғана мәселесін айтушы еді. Қазір болса бар ауылдың мәселелерін айтатындай болды. Сосын біздің тағы бір жақсы жері мына форумдардың, бұл мынау билікпенен ауылдың арасында бір көпір сияқты болып жақсы болды. Себебі ауылдағы мәселелерді біз билікке жеткіземіз осы форум арқылы, осы алаңда биліктер не істеп жатыр, қандай мемлекеттік бағдарлама бар, оны ауылға жеткізіп жатырмыз. Себебі ауыл менен қаланың арасындағы айырмашылық әлі де біткен жоқ. Қаланың әйелдері әрине қолдары жетін, бар ақпаратты қолдарында бар. Ал енді қазір біздің осы 12 жылдың ішінде тағы бір байқағанымыз, және мына пандемия да кішкене үйретіп кетті бізді. Қазір бұрын офлайн ғана өткізуші едік, қазір онлайнда өткіземіз бар сабақтарды. Енді тағы да бар әйелдер 100% ұршықта үйретті деп айта алмаймын мына компьютерді, бірақ дегенменен бәрін игеріп алды. Қазір о жағынан да біз қиындық көріп отқан. Телефон арқылы қатысып көре берсе де болады ғой. Телефон арқылы, қазір интернет болса бітті, бәрі де қосылып, не деп еді. Бүгінде міне тек қана осы келген 150-ге шаман таман әйелдер ғана емес, басқа еліміздің де әйелдері қосылып отырды. Қараңыз, жаңа біраз гранттар берген екенсіздер, иә? Қанша, 11 мыңнан аса
дедіңіз ба? А, 150 мың дедіңіз, я? 151. 151 мың айылды оқыттық дедіңіз, я? Жоқ. Оқыттыңыз ма? Оқытқанымыз 120 мың айыл. А, 120 мың. А, грант алған 151 айыл. А, 151 айыл. Бұның өзі үлкен көлемдегі қаржы, дұрыс қой. Мен түсініп отқаным, бұл мемлекеттік бағдарлама емес. Яғни мемлекеттің тікелей қолдауымен ашылып жасалып отқан дүние емес, я? Жоқ. Сіздердің қаржыландыру көздеріңізді қайдан сонда? Енді шын айту керек, бұл 12 жыл бұрын бізге Coca-Cola компаниясы келді. Олардың 20-шы жылға дейін сондай бір жақсы әлеуметтік жобасы бар екен. Жер жүзінде 5 миллион жұмысы жүрген әйелдері жұмыспен қамту. Біз де енді оларға жабыса кеттік, себебі кішкентай да болса көмек болсын біздің әйелдерге деп. Соны олардың енді бағдарламасы 20-шы жылға дейін бітті, 20-шы жылы, бірақ бізбенен олар әлі міне 4 жыл болды істеп келе жатыр, себебі біздің жұмысымыздың нәтижесін көрді. Және біздің мынау әйелдердің, ауылдың әйелдерінің кішкене деңгейі көтеріліп, олардың мына потенциалы да елімізде жақсы пайдаланып келе жатқанына көздері жетіп, себебі біз енді 2 жыл болды, мына атамекенмен бірге қосылып, сараптамада өткіздік әйелдердің арасында, кім қалай бұл жұмысқа келді, бізге осы жобаға кім неге келмей жатыр дегенде, соның арасында қарасақ, шынында да әйелдер жүрексінеді ғой, ауыл әйелдері. Себебі мемлекеттен беріліп атыр енді бағдарламаға, несие беріліп атыр, бірақ оны қайтаралам ба, қайтаралмайым ба деп, енді алдартына қарама ер адамдар сияқылды істемейді ғой әйелдердің, жан ұясы бар дегенде, үй бар дегенде, балашаға бар дегенде, сондықтан олар жүз ойланып, жүз толғанып, барайын ба, бармайын ба деп. Енді біздің мына әлеуметтік жоба оларға көмектескені, кішкене тыйым болса да алып, соны қалай игеріп, одан қандай нәтиже шығарып, соны үйреніп алғаннан кейін оларына несиені алып жатыр. Осы көп біздің әйелдер қазір мына бастаған істері дамып келе жатыр осы несие алып. Демек, және... бұл форумның мақсаты әйелдердің қаржылық сауаттылығын арттыру, я оқыту арқылы түсінгенім бойынша, дұрыс қой, я сосын іспен айналысуына, өзінің кәсібін ашуына мүмкіндік беру. Ең басты, неге біз ауыл әйелдеріне басымдық жасадық, бағыт соған алдық? Себебі мен өз енді ауылда туып өстім ғой. Ол әйелдердің еңбегі қиын екені әлі күнге дейін сол. Жаңа технология деген, жасыл технология деп айтып жатамыз. Олар дамымайтыны оларға жетпейді ғой ол ақпарат. Сондықтан бір жағынан жұмыстарын жеңілдету. Екінші жағынан біз қазір айтамыз, мына базарға барсаңыздар, қандай не алатын жеміс жидекті өздеріңіз көріп отырсыздар, сапасын көріп отырсыздар. Сондықтан бізге экологиялық таза тағам керек. Бұрын болса қала ауылға қарап отырушы еді, сол жерден аламыз деп. Қазір енді ауылда ол дамымаса қала басқа жерден әкелген нені алып отырмыз ғой, бар өнімдерді, азықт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 ық
нелер шығарылса бізде ауылда, ол бізге де денсаулығымызға жақсы ғой бір жағынан. Екінші жағынан үйде баланы тәрбиелеп отырып, өз жұмысын үйде тағы жасап жатса, ол өзінің семьялық бюджетіне де табыс қой. Ертең баланы оқыту да керек, киіндіру да керек дегендей. Сондықтан көп жағынан бұлай. Және тағы бір жақсы жағы, осы біздің әйелдерді көтеріп келе жатқанымыз, ол мына белсенділік қоғамға жұмысқа тарту ол да бар. Себебі науқан болды ғой, выборный сайлауға байланысты. Иә, соның бәріне біздің көп әйелдер қатысып жүр. Иә, мәслихаттарда, міне районда, ауылдың әкіміне сайлауға. Оларды біз мына осы жергілікті адамдарға паш етуіміз керек қой, сондай білімді, білікті, әр жағында сондай жігерлі әйелдерді көрсетуіміз керек қой. Сол жағынан біздің форум жақсы нәтиже көрсетіп келе жатыр. Мына бүгінде тек қана яғни мақсат, экономикалық мақсат қана емес, ол әйелдердің де саяси белсенділігін арттыру бағытында. Тамаша. Көп рахмет, Майра ханым, бүгін келіп студиямызға
осындай тамаша форум жандай, әдемі форум ғой енді бұл, әйелдер жүрген жерін бәрі әдемі қой, иә. Сондықтан әдемі форумнан келіп отырсыз, өзіңізде әп-әдемі болып, әдемі ақпараттар беріп отырсыз. Көп рахмет студиямызға келіп, пікір білдіргеніңіз үшін. Сіздерге де рахмет, көңіл бөліп. Сіздерге сәттілік тілейміз. Ардақты ағайын, өздеріңізбен ертең кездескенше қоштасамыз, ел аман, жұрт тыныш болсын.